Меня зовут Евген Бро. Мы сегодня играем в выживание на Майнкрафт деп қуасың. Иә, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге болған мен, әрине, Читер Файв. Достар, бүгін біздер Евген Броның скинмен ойнайтын боламыз. Кейбіреулеріңіз танисыздар, кейбіреулеріңіз танымайсыздар. Танитындар, сен бұны, бұл скинді қаяқтан алдың деп сұрайсыздар көбі. Бұны скин для ютубер дейсің. Дейсіңдер, болды. Ал, достар, біз қазір экранымызды өзгертіп алайық. Сау болыңыздар. Ал міне, бізде өзгертіп келдік. Достар, тоқтай тұрыңдаршы, мынаны қараңдар. Дәл осы жерде тұрғаннан қазір анау біздің мына жүретін нелеріміз өзімен өзі дөу кетеді. Бір, екі, үш, міне, дөу. Қазір сундукта не бар екен? Үш таяқ. Три палочка, одна дуб, две дуб, рыбачка, морковка, кирка, топор, яблоко, дуб, ой, сундук, ой, сундук таптым, кактус, ағаш, дерево, яғни, гриб, тыквы, семена тыквы и потом нан. Біздер ағаш жинап болып 3-5 секундта кездесетін боламыз. Әрине, біз 5 секундта ағаш жинайтын боламыз. 1, 2, 3, 4. Иә, достар, біздер ағаш жинап болдық. Қараңдаршы, қанша ағаш. Ұзақ жинадым, сендерге өте тез көрінеді, ал маған ұзақ көрінеді. 5 минут кеттім, 5. Достар, шумен артқа барсам, достар, сендер өтірік қолдан құрады дейтін шығарсыңдар. Мен вообще бұндай құрай алмаймын. Сендерге айтайыншы, мына сундук бар екен. Достар, не деген топ мынау? Кәдімгі мына топормен ағаш көзе саламын. Ё-моё, достар. Бізге өте көп зат берді. Өте көп емес. Осындай заттар берді да. Осыдан алыс үй соқпаймын, мен осыдан жақын үй саламын. Өйткені осыдан соңға батып қоямын, мен аларды не үшін бұзып жатырмын? Да, құдай салайық та, мен өте әдемі сән көрінбей ме? Сән деп тұрмын ғой. Болды. Мендегі қанша обсидиан бар? Төртеу. 4 обсидиан бар. Мына жерге біреу құрасам, мына жерге екіншісін құрайын, үшіншісін, төртіншісін, иә. Достар, мен қазір құрайтын шығармын портал. Достар, мен бүгінгі серияда портал құрайтын сияқтымын, үй құрамас бұрын. Үйден бірінші портал құрайын деп отырмын ғой мен. Достар, бір обсидиан артылды бізде. Міне, иә. Бір обсидиан артылды. Енді жағып көретін боламыз. Қазір жақпаймыз. Мен кеттім, қазір іздеп келемін. Жоқ, достар, мен бірінші үй соғып аламын. Үй соққанда кездесетін боламыз. 1, 2, 3, 4.